Алдына шыққаннан соң айқай-ақау көрген елдің айтайын әңгімесін жөндерлердің. Ассалаумағалейкум Қызылордам, қуанды ғой өзіңді көрген көңлім. Қорқыттай бабам атам жатқан құт мекенге, Арыстан баба жатқан төрден келдім. Манаппенен Нартайдың ауылына, әйгілі Шәмші туған жерден келдім. Тектілердің қайбірін тізбектейін, ұлы елге мен де ұлы елден келдім. Қызылорда шөлдейді, құмдейді ғой, сөзіне сенер болсақ көргендердің. Мен бірақ шөл екен деп таң қалмаймын, өзімде отырардай шөлден келдім. Тіпті саған соншалық асыққаным, жылдам келер жолдарды көрген болдым. Тезірек сырмен ағып жетсем деп ем, аралға жетпей оны бөлген көрдім. Тезірек көкпен ұшып жетсем деп ем, төбеңде ұлы кептел төнген көрдім. Тезірек жер астымен жетсем деп ем, ол жақтан мұнайлы өлке көмбен көрдім. Көрдің бе саған деген махаббатпен 450 шақырым жерден келдім. Жылдам келер жерлердің бәрі жабық, амал жоқ көлік жалдап жолмен келдім. Айқай-ақау бір тұрғанда тұратын бір ай желі, отырар Қызылорда сыңайлы еді. Біздің жақтың құмында уран жатыр, сіздер жақтың құмыда мұнайлы еді. Құмдағы күн қақтаған қосқаланың тарихта есімі де тым әйгеді. Біреулер таусыз десін, талсыз десін, әркімге туған жері шұрайлы еді. Ағайын бәрін қойшы, бүгін менің көңілімнің жарқырап тұрайын неге. Таптым-ау мөлдірімді мөлдір судай, бақытты жаратар ма бұлай мені. Шөлден шөлге шөл үркеп жеткенімде, шөлдетіп өлтірсін ба Құдай мені. Айқай-ақау ару маманбысың шырайлы өңді, жымиып жат көрмейтін сыңай берді. Мен саған қоңырау шалғам келмей тұрып, сол кезден ақ әңгімең ұнай берді. Ол қандай әңгіме деп 30-дар ма? Қысқасы ол әңгіме былай болды. Алло, бұл кімді іздедің? Мөлдір деген қызды іздедім. Таныдың ба дәуремін ғой, болсаң қайтем жұлдыз бедің. Қоя тұршы қандай дәурен, Шымкенттік нардай дәурен. Әзір бойдақ басымыз бос, онда тез кел ойбай дәурен. Ал мөлдір кеп қалдық келсін деп едің, ғашығым сенсің бе менің? Жасымызда шамалап қапты, тезірек көнсін деп едім. Мен 22-де, сен 25-те, болмайды-ау менсінбегенің. Не ғой дәурен Қызылордаға келсеңіз де, мені көзбен көрсеңіз де, жүрегіңнің тең жартысын маған арнап берсеңіз де. Менің жасым 18-де, сенбесеңіз, сенсеңіз де, қысқасы сол 18 ғой, сенбек түгіл өлсеңіз де. Ой, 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 жігітім, олай етпегін,
сүйсең де аялап мені, бәрі бірде тимеймін саған, жалынба ая деп мені. Осынша жүріп дәуренге тисем, өмірдің зая кеткені. Ақынның жүрегінде алауы бар, кеудеден намыс дейтін жалауы бар. Айтыс деген шайқастың алаңы ғой, салмақпен, жаспен, боймен жобағылар. Бұл жерде нокауттар болмағанмен, сөз қылыш кескен тұстан қанағылар. Ағайын алдымызда айтысты 4 шыбақын, жеңімпаздар және де жаралылар. Ал ағайын супербой алдарыңа, шығып тұр 81-ден жоғарылар. Алда жалда бір ақын өліп кетсе, Мұхтардың мойынына обалы бар. Армысың асыл ағайын, тірлікте түгел есебі, сырдағы туған кісінің жұлдызы жарық деседі. Сендерден өткен санабыз, тарихты ашсам кешегі, жалаң төс жанғожалармен мәртебем биік өседі. Мыңменен жалғыз алысқан Мұстафа Шоқай бабамда, түркінің ұлы көсемі, Нартаймен айтсам манапты, мәртебем биік өседі. Осындай жерде туылған бағым бар екен беселі. Бір қызық айтайыншы саған елім, мұны кеше өзім күтіп аған едім. Келе сала түнімен тіс ауырып, не істейміз енді Мұхтар аға дедім. Жедел жәрдем шақырып емдейік дед, больницаға бермейік жоға дедім. Мұхтардың емі қонбай қойғаннан соң, өзім үйге апарып қарап едім. Ал қазір еркек болып сөз айтады, мен бұны байқамастан бала дедім. Әй, бүгін бүйтетінін білгенімде, шаруаның бетін кеше жабар едім. Түнімен тіснем деп әуре болмай, түбінен қағып ала салар едім. Сөзімнің оғынса да мағынасын, қырсық қыз қыр бермейсің қағынасың. Адам боп ет сүйектен жаралған соң, амал жоқ ауғау ауырасың. Ол рахмет түнімен тістем деді, ол емің жаққан еді жаным ашын. Енді келіп сөз айтсам еркек болып, сен қайда қыз екенсің бағы басым. Қарағым ау бағыңды бағаласай, тісіңді қағам деп нәғыласың. Тістері бар жігітке қарамасаң, тісі жоқ шал шауқанға жолығасың. Айқай ағау. Әлі жасың кіші деп алалайды, мөлдіржан қойсаң сондай балаң ойды. Бәрібір қыздың жасы 18 деп, байқаймын бізді бұл қыз қаламайды. Күйеуге шығып алып айт сол сөзді, сол кезде сөзіңді әркім бағалайды. 25 жасқа келіп отқан қызға 18 жайлы мақал жарамайды. Лирика 18-бен тоқтаған мен, физика 18-ге қарамайды. Айқай ағау. Бөрасы азғандығын білдірмейді, қыз толса толып кеттім кіммін дейді. Тісімнің ауырғанын айтып қойды, бұл қызда білдірмесе құр жүрмейді. Алағайын айтайын мөлдір жайлы, былай қел бұл қыз жайлы дым білмейді.
келерде қайдасың деп хабарластым. Фитнес клуб ішінде тұрмын дейді. Ол клубтан шыққан соң хабарластым, күрестен жаттығуда жүрмін дейді. Аралап бар есікті жаттығатын, ақыры бар етіс боп тындым дейді. Өзімді алғаш таңдандым тыңдағанда, түстім деп ойбайғандай шырғаланға. Бірақ іштей қуандым, осы қызбен құдайы отау құрар күн болар ма? Біздерден апай төстер туылмаса, осынау тұлғамызға сын болар да. Біздерден туған ұлдар, біздерден туған перзент жалаң төспен кешегі Жанқожадай дүр болар да. Мұстафа Шағмарданда ер болар ма? Манаппенен Нартайдай жыр болар ма? Ағайын жиендерің тым құрыса, Бердібек Қырымбектей ұл болар ма? Қарағым, осы жағын қайт ойланшы, ойлансаң нұр үстіне нұр болар ма? Толағайлар туар еді екеумізден, қомағайлар қаптаған бұл қоғамда айқай-ақау. Тапқанда қуанбай ма теңін адам? Мөлдірім мүлт кетпе деп елің алаң. Бүгінгі ақындарды жұптағанда Мұхтардың болып еді көңіл алаң. Ағаң саған жұп емес жарыз деді. Ақ қуым қонсыншы деп көлін аман. Әйтпесе Алтынбекті шығарар еді, желге ұшып кетпейді ғой жеңіл адам. Лайықта деп таппады Айтбектерді. Әйтпесе бас тартады неғып одан. Қарындасқа қамқор боп жүретұғын. Негізі ақылды адам сенің ағаң. Бір алса осы дәурен алады деп әдейі жұптаған ғой сені маған айқай-ақау. Айтыстың келген көшіммен, дәурен ауадал досыммен, 25-тегі адамға ұқсаймын ба не осыммен? Жүзгелі тартар кезімде түрімді көріп шошып ең, ал қазір біраз азып ем, сахнада сөз айтып, айтар жауапты тосып ең. Қыздың жасы 18 дегенді айтқан өз бабам, физиканы қайдан қосып ең, лирикаңды да білмеймін, физикаңды да білмеймін, 18-демін өз басым әңгіме бітсін осымен. Екеуміз бастап кеттік сән қылып той, аруға жарасар балғылық қой. Ағам маған шарқ ұрып жұбыз десе, ағаның мейірімі мәңгілік қой. Мұхаңның вкусымен таласпаймын, оң жағымда отырсың сән құрып бой. Бойызын жігіт іздет деп айтасың, ол жағдайды жәйімен қалдырып қой. Өзі бойға оншалық жарымаған соң, бой жайлы алаңдауы заңдылық қой. Алалайлым ай. Тісіңді айтып едім ән болғасын, тіссіз шалға жолығар деп қарғанасың. Сен қазір бойыңдағы балжастықтың буына елітіп ап алданасың. Қазағымның сары түсті ақсақалы тәлімімен өсірген әр баласын. 300 жыл өмір сүрер қарға емессің, 30 жылда сен де тіссіз шал боласың. Алалайлым ай. Мен жайлы жинап келген қандай дерек, әйтеуір жағы талмай сарнай береді. Спорт деген денсаулық кепілі ғой, ал қазір ауру сырқау болмау керек.
толағайлар туады біздерден деп болашақты дұрыстап ойлау керек. Мен деген сыр елінің жұлдызымын, ал жұлдыздың қасында самғау керек. Маған жар болатұғын кандидаттар 20 жылдық жоспарын жолдау керек. Аузына арақшылым алмау керек, өмірін тек өзіме арнау керек. Оны көріп жанарым жайнау керек, ең бастысы жүрегім таңдау керек. Байып кетсе шетелге, байып кетсе қашып кетер, басқа күйеу балдардай болмау керек. Ең бастысы осында отқан халық, қошеметпен дауыс беріп таңдау керек. Алалайлым ай. Ал десең аспаннан ай алып берем, жұлдыздан мойның алқа тағып берем. Бағдарламам жайында уайымдама, болашаққа сара жол салып берем. Қыздары теңін тапса тегін берер, халықтан мынау неге қауіптенем. Айтпақшы сен жұмыссыз жүр екенсің, күнің өтіп думан мен сауықпенен. Қарағым ол жағында уайымдама, ол жағын Шымкентке барып көрем. Жыл сайын бала туып отыратын тұрақты жұмысты да тауып берем. Айқаяқау алдына кеп құр қайтқан қанша мұлдар, мөлдірдің қылығынан шаршадыңдар. Табат деп мөлдір қашан қанзадасын, қанша жыл осы күнді аңсадыңдар. Қыздарың осы жолы кетсін десең, аямай елім ғане қол соғыңдар. Еліңіз кетсін деп тұр, көзің жетті. Осы менен тоқтайдың кезің жетті. Мен енді Қызылорда деп жыр бастайын. Ғашығым сәл тыңдай тұр ерің депті. Қайтсем ғана қалаңды көркейтем деп, әкім боп Нұрлыбекте ерің депті. Шыны завод ашылып көптен күткен, тасыны барнасынан көңіл кетті. Газ құбыры тартылып әр өңірге, халықтың отын суы жеңілдепті. 98% ауыз су кеп, Нұрлыбек ағам соған терін төкті. Ағайын сенде менде арман бар ма, байғаймын бақыт бізден жерім бепті. Сенің де мөлдір суға аузың жетті, менің де мөлдір қызға қолым жетті. Айқаяқау Қызылорда жыр бесіксің, ән бесіксің. Құтты қонатын мәңгесіксің. Алаштың анасына айналған сыр, тектілерді тербеткен тал бесіксің. Ең үздік 3 қалаға кірмесең де, 500 мың халқы бар Ақмешіттің. Мекке мен Мәдинеден кейін тұрған әлемдегі 3-ші дәумешіттің. Айқаяқау бақ кетпей 6 ай арқа есілімнен, таныштық шықпасыншы есігіңнен. Былтыр қазақта той көп екен, айтайын біразының есімін мен. 550 жыл толып қандығыма, даламда той думанның көші жүрген. Жеңістің 71 жыл куәгері, ардагерлер орденін төсін елген. 25 жасқа толып тәуелсіздік, ел болдық етек жиып есі кірген. Ағайын осы күнге шүкір деші, сәби күлкісі естілген бесігіңнен.
Құдай қазағыма көп көрмеші, осынау беріп жатқан несібіңнен, қой үстіне бозторғай жұмыртқалап, той үстіне той болған осы күннен айқай-ақау. Ғашығым онда арманымызға жетейік, жалғанда мынау жалғыз боп қалай өтейік. Бақыт тұр алда, уақыт қалды артта, дайындал. Тұра ғой жаным, Шымкент жаққа кетейік. Жетемін деп мен мұнда, жетіп тұрмын ғой. Сүйкімдедің, толғал едің, дәу едің. Аңсағаным сендей қыз ғой, әдем-ау, әдемім. Тағдырым мынау өлеңмен өрген жалынды, менсінбеймін деп басқа теппейін бағымды. Мұхтардай ағам жер шарын шарлап сонша жыл, Шымкенттен тауып әкеп беріпті бағымды. Кетейін десем кете алмай, жүрген жоқпын ба. Салмақ дедің, ардақ дедің, арыл едің. Өзің менен Шымкент жаққа кетемін, дәуренім. Жақсылардың ізіне жалғасармыз, даланың думанына ән қосармыз. 91-дегі азаттық, таңымен келген бостандық. Қарға тамған қайраттың, қанымен келген бостандық. Қыршында кеткен ләззаттың, арымен келген бостандық. Аңыраған ананың, қаңыраған қаланың, зарымен келген бостандық. Баянды болғай осының бәрімен келген бостандық. Тәуелсіз елім биікке талпына берсін, талпына. Қыраным көкте қалықтап, ұраным жерде шарықтап. Алтын күн көк аспанда шарқырай берсін, жарқыра. Несібең артып сыр елім, арқырай берсін, арқыра. Көгілдір отын мөлдір су, сарқырай берсін, сарқыра. Басшылық көңіл бөліп жүр, тілмендін иман салтыңа. Нұрлыбек дейін әкімім, қызмет етіп халқыма. Жағдай болмай оқыстан, тазарды көше қоқыстан. Қалы сұлу боп келіп қалпына, осының бәрін уайымдап. Күйеуге шықпай жүредім, мендегі осы бар кінә. Мұхтар-ау, саған мың рахмет. Туған жер саған ризамын, өсірген мені жалпыңа. Айтысты ұйымдастырған Эльмираға да мың алғыс, жар тауып берген жартыға. Сағаттың тілі жақындап қалды ғой деймін алтыға. Ендеше кете берейін, еш алаңдамай артыма.